дауысты ертең миллиардтар тыңдағалы отыр. Димаштың тілеуін миллиондаған қазақ тілеп отыр. Бүкіл елдің үлкен ақсәлемін алып бара жатырмыз. Үлкен ризашылығын, бата тілегін. Айым болып тудың ба, күнім болып тудың ба? Бұндай бала ешкімде болмаған деп санаймыз. Баршамызды таң қалдырды, шынын айту керек. Бұл енді мен айтарым, бұл құбылыс. Астананың сәлемін қабыл ал, өзіңнің курстастарың, достарың, ұстаздарың тіпті жай ғана саған тілекші қауым сенің құрметіңе дайдидауды шырқады. Ал бұл Алматы. Мен әншімін байқауының ақтық мәресі жақындаған сайын Димаштың жанкүйерлерінде тыным жоқ. Олар күн сайын оны қолдау үшін дәл мынандай флешмоб ұйымдастырып жатыр. Димаштың хит әндеріне мың бұрала би билеуде құрмет. Өзіңді сағынғасын, күлің көз қарындасын, алыстан іздеп келемін. Қазақ баласының өнері елді тәнті етіп жатқанда, анасы көзіне жас алса, оны қуаныштың көз жасы дейді. Бірақ Алматының әуежайынан Қытайға аттанып бара жатқан Димаштың анасы Светлана Айтбаева қатты толқып тұрса да, ішкі сезімдерін қалың көпке білдіртпеуге тырысты. Бүкіл дүниежүзінде алтындай, алтындай самғатып жүрсін деген тілекпен алып келдім. Рахмет. Бақытты болсын жаным. Нағыз шешуші сәтте асығы алшысынан түссін деген тілектен артық тілек жоқ деп ойлаймын. Сондықтан соған жақсы жеңіске жетсін. Соған куә болайық. Мен әншімін байқауы үш айға созылды. Үш ай бойы ұлының қал жағдайын тек ұялы телефон арқылы ғана білген ана Чанжаға финалға кетіп барады. Дәмі әрине міндетті түрде болады. Дегенмен қазіргі ойласа келе Димаштың қасындағы достарына беретін бір кәде сыйларымызды. Светланамен бірге Ұлықпан Жолдасов, Димаштың кіндік шешесі Айғаныммен қоса «Ұмытылмас күн» атты әннің сөзін жазған Орал Байсенгір де ақтық сынның көрермені болуға аттанды. Димашымызға кетіп барамыз. Бүкіл қазақтың атынан шығып жатыр ғой енді. Осы мамасы бар мына Светлана. Светлана деп айтқан мен деген Светлана деп үйреніп қалған. Папасы Қанат ол сол бірге Димашпен бірге қазір сол жақта күтіп жатыр. Қазақстанды бүкіл әлемге танытып жатырған Димашымыз жасасын. Алла тағала тіл көзден сақтасын. Алла тағала не берсе де абыроймен деп жүрген жерімізде абырой болып ақ жол дейміз. Бүгінде Димаштың орындауындағы ең танымал әндердің бірі «Ұмытылмас күн» Қытай чарттарының көшін бастап тұр. Бұл ән 118 мың ұпай жинап, бірінші орынды еленсе, «Battles of Memories» атты киноға жазылған саундтрегі 115 мың ұпай жинап, екінші орында тұр. Димаш байқаудың 10-шы турында қазақша және қытайша айтқан «Ұмытылмас күн» көпшіліктің көңілінен шықты. Оралдық ақын бұл әннің сөзін осыдан 2 жыл бұрын жазған көрінеді. Тек қана өзінің талантын танытып қана қоймай, жалпы байқаудың да деңгейін көтерді. Бұл байқауды көп ел білмейтін. Димаштың осынша мүмкіндігін жұрттың бәрі көріп, бүкіл әлемнің назары ауды. Димаш жеңіске жеткен күні нағыз ұмытылмас күн сол болады деп ойлаймын.
Иван Бекчурин. Бұл жігіт Димаштың Қытайда орындалып жатқан барлық әндерін өңдеп, ғаламтор арқылы жылдам жіберіп отыратын жеке ән әрлеушісі. Ерланның айтуынша, Димаш аса талапшыл. Бұл соңғы финалға 3-4 күн уақыттай жұмсалды. Себебі кішкене ол конкурста режиссерлар әнді таңдап, кішкене тығыз уақыттар болып қалып жататын уақыттар болады. Сол себепті әртүрлі сайыстың кезеңінде әртүрлі уақыттармен істеп келе жатырмыз. Ерлан тыңдармандарын әнші ақтық сайыста тағы бір таңғалдыратына сенімді. Бұл әннің ерекше бір түсі бар екен. Айта алмаймын қазір, құпия. Тағы да сіздерге қызық болсын. Жалпы үлкен шоу дайындалып жатыр. Конкурс барысында өңдеу әрлеу жағынан ең қиыны халық әні дайдидау болыпты. Сол өңделгенді өзгертіп, азынша өзгертулер енгізіп, жұмыс жасауға тура керек, тура келді. Жалпы жаңа манағыдай айтып отырғандай, конкурстың деңгейіне сай қылып өңдеу болды. Бірақ ән өңдеу жағынан ондай қиыншылықтар көп болған жоқ. Тек психологиялық, моральдық тұрғыда болмаса. Өнерімен тәнті еткен Димашқа тыңдармандары жыр жолдарын арнап, барынша қолдау білдіруде. Мақтауы қазағымның жарасады, сахнада өзіңмен басқа ұлтта таласады, аламанға жүгірген асыл тұқын, жүріктігін бәрібір танытады. Димаштың күндердің күнінде таңертең ерте тұрып, бүкіл әлемге танымал болатынын өзі іштей білгенде шығар. Әркімнің ішкі потенциалы өзіне ғана, және адамның түйсігі еш алдамайды. Мен ешқашанда өмірімде басқа мамандық таңдап кетем ау, әнші бола алмай қалатын ау деген ой ешқашанда болмаған. Бірақ қалың тыңдарман, миллиондаған қазақ шыны керек оны білмеді. Состы орындап Димаш мен әншімінің бірінші турында бірінші орын алған кезде барып, бүкіл ел шулады, бүкіл ел оның дауысына тәнті болды. Бұдан асқан бақыт жоқ шығар әнші адам үшін. Енді творчестволық бағыттағы бақыттарды алатын болсақ. Содан соң-ақ Димаштың жұлдызы жарқырады. Француздың атақты әншісі Лара Фабиан өзінің ықыласын әлеуметтік желіге хат арқылы білдірсе, ресейлік Витастың опера 2 әнін Димаш одан 2 октава жоғары орындап, кәсіби музыканттардың өзін шалқасынан түсірді. Димашқа Джеки Чан өзі сәлем беріп, алаш жұртын айтпағанда қытайлық фанаттар Димаштың есігінің алдына қонатын дәрежеге жетті.